Елордада ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы елдерінің сыртқы істер және қорғаныс министрлері кеңесінің сондай ақ хатшылар комитетінің бірлескен отырысы өтті. Қазақстан төрағалық еткен жиынға Армения, Беларусь, Қырғызстан, Ресей және Тәжікстанның сала жетекшілері қатысты. Олар халықаралық және аймақтық қауіпсіздікті сақтауға бағытталған бірқатар мәселелер талқылады. Сондай ақ әскери ынтымақтастық пен жаһандық қауіп-қатерлерге бірлесіп төтеп беру жайы да қаралды. Айта кетейік, келесі бірлескен жиын 2019 жылы Қырғыз Республикасында өтеді.